12 жасқа толған балаларға арналған фильм. Тарих. Адамзат өркениетінің өткені. Ұлыс төрінің куәсі мен келбеті. Жаңғырып, талай уақыт өтсе де, иесі мен киесін айшықтап тұрғанды. Жер бетінде тіршілік тыныстай бастағаннан бері, екі аяқтылардың қаншамасы өмір сүріп өтті десеңізші. Дөп сәні жоқ болар. Әйтсе де, сол бейбақ пенделердің қайсы бірінің көкейін кернеген бір ой бар. Туа біткен арықсыз сезімдей әлсен-әлсен көрініс беріп тұрады. Ол тарихта есімім жазылып қалса деген ниет. Мына Шыңғыс хан жайындағы тарихтың бәрі бұрмаланған өтірік тарих. Қазыбек Бек Тауасары деген кісінің 1776 кітабын мен жарияладым ғой. Сол кітаптың айтуында айтатын Шыңғыс хан деген жалайыр, жалайырдың ішінде орақты, орақтың ішінде андас деп. Менің жерімде мына Аралтөбе, Шұбар деген жер біздің теріскей дейді. Біз таудың күнгей жағындамыз, олар теріскей жайлауда белгілі. Сөйтіп менің екі бірдей атамның қарындасы маған әпке болады, және өзімнің Нұржеке әкемнің әпкесі. Сол жерге тиген құдандалымыз. Солардың бәрі Шыңғыс хан біз деп мақтанып отырады. Сонда қалай? Аналар өтірік айтады тағы, мына тарихшылар дұрыс айта ма? Иә, тарих деген дүние адамның қолымен жазылыпты. Олай болса, әрісі мен берісі, дұрысы мен бұрысы да шалыс айтылуы ықтимал емес пе? Кейде айтамыз ғой, мына мәйменеміз тасып, осынша кең жер, осынша ұшы көрі жерді немене қала берген ата бабамыз, ішінде біз жоқпыз дейміз. Біз қырылып жоқ болдық. Кейінгі ұрпағым ешкімден қорлық көрмесін, төңірегінде ешқандай батыр ел болмасын, біздің елді басып алатын деп Шыңғыс хан төңірегінде өмірін бәрі қалды. Мына ел еңселі болу үшін. Оның Шыңғыс хан жайлы мақаласының өзі ерекше. Енді ол Монголия, немесе әлем Бектұр Нұржекеевтің мақаласын ғылыми айналымға түсіре ала ма, түсіре алмай ма, әлі түсіргісі келмеуі де мүмкін. Оның туған жерінің өзі тарихи атауларды жаңғыртып қарағанда Бектұрдан сол жердің бәрін жүріп өтті. Міне жерде туылды деп саусағыма шұқып тұрып көрсетті. Ол жер қазақтың байырғы отаны. Енді ол қазақ болды деп әлем айта ма, айтпай ма, бірақ бір пікір осындай болуға тиіс. Жазушы, құрмет орденінің иегері, тарихи дүниелерге қалам тербеп, сүбелі шығармаларды жарыққа алып келген Бек Сұлтан Нұржекеұлы. Бүгінде 78-сіне қадам басқан қаламгер Алматы облысының Ақжазық деген ауылында дүниеге келіпті. Әкесі майданға аттанып, хабар ошарсыз кетеді. Әжем 17 құрсақ көтерген. 15 қыз, 2 ұл. Менің әкем Нұржеке, Нұржекеден кейін Әтіке деген бауыры болған. Екеуі де қуғынға ұшыраған, Әтіке сол жерде орыстар атып өлтірген, Нұржекені жер аударып жіберген. Жер аударып одан келген. Келіп ақыры қайда өліп, қайда кеткені белгісіз. Атам мен әжемнің тәрбиесінде болдым. Менің әкем де сол екеуі, шешем де сол екеуі болды. Олардай адам баласын жақсы көретін ата мен әжедей ешкім болмайтынын мен анық білемін. Қазақта. Дала педагогикасы шын бағасын таба алмай келетін терең фәлсапа болса керек. Бала қаламгер сол тәрбиеден өтті. Қариялар дастандарды терді, аңыз әңгімелерді баяндады, шежірені үйретті. Халықтың ауыз әдебиеті құлақтан кіріп бойға сіңді. Жадыда жатталып қала берді. Өзі
сол кезде адамның өзі байқалат қабілеті. Сол оқып жүрген кездің өзінде де бәрімізде сол кезде поэзиядан бастадық, әңгіме жазып жүрдік. Осы Бексұлтан ол кезде үнемей жүретін 5-ші курсқа дейін. 5-ші курста бұл бір «Кінәлі махаббат» деген повесть жазды. Повесті оқып шыққан кезде біздің таңғалғанымыз бұл бір жаңа бастап жүрген адамның жазуын оқысамай, бұл өзі әдебиетке әбден келген, стиль айқындалған, өмірді жақсы көре білетін, оны көркем тілмен жақсы жеткізе білетін қалыптасқан жазушы секілді. Адамға әсер ету өте сондай жақсы болатын. Аңғарсақ, «Күнәлі махаббат» повесі сәл ертерек ауылда жүргенде қаламынан шыққан дүние екен. Кеуден жас қалған әйелдің тағдыры, сол кездегі қоғамдағы оның орны мен құқы туралы қазақи шалыс түсінік. Қаламгер, мен анамның тағдырын жаздым деді. Қолымен басқан 5 дәптер ғой деймін, 7 дәптер мүмкін әлде. Сон жұмылға өкеп тапсырайын деп келдім, ешкім жоқ жазушы орындарында. Осы Абылай хан даңғылындағы қасымда әйелім бар, 11 айлық қызым бар, тұңғыш қызым. Бір ірі кісі келді, жазғаның проза болса қане көрсетші деді. Көрсеттім, мұғалім екенін көрініп тұр деді. Әдемілеп жазған қойын бәрін тұрсы. Бұны маған бер деді. Алдынан шыққан бір кісісі, бір тумақын Мұқағали Мақатаев екен. Жас қаламгердің шығармасын алып қалып, оны бастырып, прозаға жауапты азаматтардың қолына тапсырып, артынша өзі де оқып шыққан екен. Сонда жазған автограф өзінің кітабын алып кетті. Мен сенің повесіңнің бір әрпін қалдырмай қалай оқысам, сен де мұны солай оқы. Сенің осы қалпыңда өзгермеуіңді қалаймын мен. Мен деген аяғына келдім. Инверсия саған. Ол кезде «Күтумен кешкен ғұмыр» романы да жартылай қағазға түсіп қойған екен. Тек біраз уақыт шаң басып жатып жарияланды. Қаламгер оқиғаны қиялдан сорып алған емес, көрген білген түйгенін тере берді. Бір қарағанда қарапайым адамдардың, елеусіз адамдардың өмірге деген құштарлығы, анау дүниедегі тағдырдың тайталасында мойымай көрсетеді табандылық, мысалы үшін күрескерлік, сондай бір биік сезімдерге жетелейтін. Қандай жағдай болса да өзінің адамдығын жоғалтпайтұғын бір рух осы кітабынан бастап сезілді оғысыны. Ол кездегі ақын жазушылардың қаламақысы тәуір болса да, оған қол жеткені бар, жетпегені тағы бар. Жастар, ағалардың алдында дәлелденіп, мойындалу шарты тағы бар. Қаламгер партиялық қызметте жүріп, халқының тар жол тайғақ кешкен ғұмырына қалам тербеді. Мысалы, 1975 жылы мен мына қалмақ 50 мың қолмен қазақты шапқанда 600 адам соны қарсы шығып жеңген. Ол соғыс менің туып өскен жерімде Белжайлауда 2 шақырымдай қазылған ор бар. Сол біздің жер деп мен өзімнің шындығымды айттым. Бексұлтан өзінің туған жеріне тарта береді, тарихты бұрмалайды. Біз де барып көрдік, ор түгіл төбелен де жоқ деп жұрттар қарсы шыққан адамдар болды. Бірақ Орбұлақ жеңісінің сол жерде екенін мойындалып, анау да барып көрді, мынау да барып көрді, шындыққа көздері жетті. Біз өтірікті өте жақсы көреміз, өйткені біз мақтаншақпыз. Мақтанған халық өтірікті міндетті түрде айтады. Енді жөн жоқ, қалай мақтана бересің? Өтірік айтып қана мақтана аласың, шындықпен мақтану қиын ғой. Мына біздің қазақ әдебиетін жаулап алған бір жаман дерт бар. Псевдоклассикаға, псевдоромантикаға, мифологемаға бұйырмайды. Осыдан қазақ әдебиетін тазартқан адам.
оның шығармасының басты құндылығы оның шынайылығы мен қарапайымдылығында. Оның шығармаларын оқығаннан кейін сіз сонау бір сағындырған, алыста келмеске кеткен алтын шақтың нұрына шомыласыз, қуат аласыз. Бексұлтан шығармаларын оқыған оқырман тазарады, рухани тазарады, биіктейді, бір жеңілдік сезінеді. Өзінің адам болып дүниеге келгеніне тәубе етеді, қазақ екеніне мақтанады. Бізге дейінгілер бізге қарағанда көбірек оқыды. Ащы шындық, білім мен ілімге шұқшию бөлек дүние. Аға буын ұлт пен ұлылықты дәріптеуді жоғары қойғандай. Иә, өзімшілдікке тыйым салынған заман еді. Бәрінің ниет талабы бірдей болды дей алмаймыз. Ал көпшілік дұрыс дүниелерді іздеп жүріп оқыды. Жалын, Жұлдыз, Парасат журналдарының әр нөмірі қолдан түспей оқылатын шақ туды. Жазушы Бексұлтан Нұржекеев сол тұста әдеби журналдардың қасынан табылды. Комсомол қызметінде жүріп, ЦК комсомолға келіп, соң келгеннен кейін мен сенің бастық болайын деп жүрсің, бірақ чиновник болам дейсің бе сен? Әдебиетке қайта келмейсің бе біздің журналымызға дегеннен кейін ойбай қуан өзімді сол қалай барамын жүрмін дегеннен кейін сол Шерхан бастығымыз болатын Шәкен қуана-қуана келісіп ойбай осы өтті мен де білемін деп сөйтіп бірге қызметтес болып істеп жүрдік. Сол кезде достығымыз үлкен болды. Өзендер өрнектеген өлке дейтін шығармасы бұл өлке тануға қатысты дүние ғана емес, бұл тарихқа да қатысты шығарма. Шекараның бойындағы халықтың тағдыры алмағайып болған. Оларды ақтарда қырып кеткен, қызылдарда қырып кеткен. Шекарадан ары бері аумалы төкпелі замандар өткен күздегі соның бойында отырған елдің, жұптың әлгі өмірі тыныш болды деп айтармаймыз. 1985 жыл. Солақай саясаттың идеологиясы асып-тасып тұрған шақ. Жалын баспасында бас редактор қызметін атқарып отырған Бексұлтан Нұржекеұлының «Өзенмен өрнектеген өлке» атты сүбелі шығармасы оқырманға жол тартады. Партия қатарындағы қандастарымыздың бірі қоғамға зиянды кітап жазылды деген сылтаумен авторын қызметтен босатты. Елуге келгенімде елімнің тарихын бір жазайыншы біліп жүрсін деп ол негізінен кеңес өкіметінің кезі. Ондағы жазатын жерім. Архивте отырдым. Мына біздің Жәркенттің архиві мұрағаты өте жақсы болатын. Біраз тарихтарды нағыз көрсеткен сол жерде. Мына біздің жерде мысалы Сидырып деген банды болды дейді. Соны Қасымхан деген сол жердің жігіті пенжімнің есінде атып өлтірген. Бірақ қазір ешкім білмейді ол қай Қасымхан екенін. Тарихи шығарма жазу қиын іс. Өз қиялыңнан өріліп шыққан беймәлім оқиғалар сияқты емес. Ешкім таласа алмайтын, бұл жерде нақтылық қажет. Дерек толық болуы шарт, қызметтен босауға. Жазушы үшін түрткі болды. Біздің тарихымыздың қалай жоғалғанында көрдім. Бір айдай ауданында болып жатқанда сонда жаңағы мұрағаттың қызметкерлері айтты. Бұл әр бірінің қолында болған дейді. Біресе КГБ қауіпсіздік комитетіне берілген мұрағат бақсары, біресе милицияға берілген, сөйтіп жүргенде милицияға бергенде ана араб жазылғанда бұны кім таниды деп бәрі өртеп жүрген екен. Кетті ғой тарих деген. Қандай қиындықтар бастан өтсе де, қандай жетімшілікті бастан кешірсе де, сол қиындықты тудырған адамның өзін Бексұлтан жақсы көре біледі. Менің талғамыма ең бір қатты әсер еткен Бексұлтанның соңғы романы «Әй дүние». 16 жылдан бастап тәуелсіздікке дейінгі аралықтағы оқиғаны жазды. Ол оқиғаларды оқып отырып, сондай алған уақытына қарағанда үлкен бір эпопея болатын тақырып, бірақ соны бір романға сыйғызды. Бұнда қасірет не? Әттең дүниеім. Әй дүнияй, қайран елім айым, мемлекеті жоқ, босқа қаңып кеткен
қайран жұртым ай. Мемлекеті жоқ елді осылай көрінген адам басынып кете береді екен ғой. Әй дүниеде шын мәнінде шайы зорлағанда шара зорлайды. Содан орыстан бала көтереді. Бұл соны шайының тағдыры ма? Қазақты қараңыз. 1931 жылдан 1991 жылға дейін солардың патшаның ақпалында болдық. Содан шала зорландық, шала орыс туған өтірік пе? Одан кейін шекарадан өтем дегенде қалмақ зорлайды. Өзінің ата жауы болып көрген халық. Қазақты қалмақтың қорлағаны зорлаған өтірік пе? Шайыны қорғайтын күйеуі Тазабектің шамасы жетпейді. Қалмақтан қорғауда, орыстан да қорғауда. Күйеуінің, елінің, не оны қорғайтын ұлттық әскері жоқ, ұлттық басшысы жоқ қазақтың. Әйел қалай қорланса, халық солай қорланады. Әйел қорланды, жаны жаншылды. Сол бір мезетте қамқорсыз әйелдің ішінде болып жатқан алай дүлей сезімдер тек бір адамға ғана тиесілі ме? Бәлкім, етек жеңін жия алмай отырған ұлтқа тән трагедия шығар. Мемлекетінің жоқтығының қасіретін Бексұлтан ащы айғайменен, қанменен, жанменен жазды. Қазақ әйелін соншалықты таза, дана дәрежеге жеткізіп, тамаша суреттерде Әуезовтен кейін орынды Бексұлтан алады. Бексұлтан әйелдің образын отбасынан, отанасынан, отан анасы деген дәрежеге көтерді. Мысалы, шайы бас кейіпкері, бүкіл қазақтың басынан өткен барлық тағдырды, тартысты, қасіретті қазақ ұлтының соры мен бағын өзінің басынан өткізеді. Бұлай қарасаң, шайы жай бір кемпір емес, шайы отан болып елестейді көзіне, шайы қазақ болып елестейді. Сонда қазақ әйелінің бейнесін жаңағыдай символикалық образ дәрежесіне көтеріп отыр. Бір ғасырға жуық мерзімді қамтыған оқиғалар легі 1991 жылмен аяқталды. Бас кейіпкері халқының тәуелсіздік алғанын естіп көз жұмды. Жаны тынышталды. Орбұлақ деген құлай ғышкөр қазақтың мақтанышы. Өзіңіз алғаш депті, мемлекетіміз жаңа құрылып атқанда, үшінел үзінде, жаңғырқан ортасында батырлар мерт болған, қоршап болған. Елі алты бейіз қоршап жатыр. Отан сүйгіш содан шығады, е? Енді соның бәріне бір мұнау мемлекеттің қорғауын деп қорғау болады ма? Орбұлақты барып сон, орбұлақтың қарсындағы ана екі қолымызда тұрған досын істеуге болатын нәрсе деп ойлаймын. Мына қазір бізге батыстан босағамыздан жыландай жылжып әдеби ағымдар, бағыттар, стильдер келіп жатыр. Көп қаламгерлер соған еліктеп жатыр. Еліктейім деп білініп жатыр. Қазақ әдебиетін білдіріп жатыр. Ал Бексұлтан бірде-бір ағым бағытқа еліктеген емес. Мықты қаламгердің себебі Бексұлтан неге еліктемейді? Бексұлтанның қаламгер ретінде өзінің ішкі қаламгерлік ерік-жігері мықты. Жаңағы рухани, интеллектуалдық потенциалы зор. Оның кейін шеберханасы бай. Бексұлтан Нұржекеұлының қаламынан туған шығарма көп емес. Мақтан мадаққа өз, өзгелерде жыл сайын роман жазып, том-том кітап етіп шығарып жатқан жоқ. Тек бір өкініш, бір үміт, жау жағадан алғанда сияқты туындыларының әр қайсысы бір-бір төбе. Бексұлтан ағамызды алғаш көргенде бірден аурасы жақсы екен. Сен үлкенмен үлкендей, кішімен кішідей бауырына тартып, бауырына басып сөйлескеннен кейін сен кетемей қалады екенсің. Бір қарыздар сияқты болып тұрасың ана кісінің сәлеміне. Іш тартып тұрады. Тасыған өзің секілді. Өзі жазбасқа болмайтын кезде, жазуға мәжбүр болатын кезде ғана жазатын сияқты көрінді бізге. Ол мейлі махаббат тақырыбы болсын, мейлі осы ағайындық тақырыбы болсын, мейлі осы ауыл адамдарының қарым қатынасы туралы шығармасы болсын. Әбден өзің толған кезінде барып, рахаттанып оқырмандардың
суғарады ғой. Бекітхан тек қана роман жазып қана қойған жоқ, оның «Кәріс қыз» деген классикалық әңгімелерінің өзі неге тұрады. Енді ол көбінесе бір басынан кешкендерді ол өзі қылып алады шығармасынан. Бекітханның ол көркем әдебиеттегі қыруар еңбегінен басқа менің ерекше бағалайтыным тарихты тарихшылардан жақсы біледі. Бекітханның бойындағы бір үлкен адамгершілік мінездің кішкене қызулығы да бар, бірақ досқа деген, жақынға деген жанашырлығымен өзінің сол несі көңілінің тазалығы енді ерекше. Маған дос болғандықтан бекен осы жағы өзіме қатты ұнайды, қатты сол жағынан қатты мән беремін. Әкемнің көбісі айтады, келбеті өте қатал кісі сияқты деп. Негізі ондай емес. Енді бұлай ойлап қарасақ, әкемнің еңбектерінің ең басты кейіпкері әйел кісі ғой. Оның тағдыры, ішкі дүниесі. Егер де соншалық қатал кісі болса, сондай әйелдің ішкі сезімін қалай жасушы еді. Негізінде өте жұмсақ. Мектепте жүргенде, енді ол кезде 90-шы жылдары шашымызды бүйтіп көтеріп, сондай мода болды ғой. Сөйтіп келгенде мамам айтатын, әні, қызының шашын қара, көзің кішкене қарнашпен бойып алыпты деп. Папам бетіме қарайды да, өзіне жарасады дейді, бітті сонымен. Жазушы, бес баламды да қазақша оқыттым деді. Иә, қазір бұл сөздің салмағы болмас, тек 80-шы жылдарда Алматыда тұрып, ұрпағыңды қазақша оқыту ақымақтықпен пара-пар дүние еді. Жазушы болатын, өнер қуған балаларым жоқ. Жазып, Салтанат деген қызым кәдімгідей есті, өзім тыйым салдым. Қалада жүріп, сен қазақ тілін ешқашан толық меңгере алмайсың. Толық меңгере алмаған соң, сен толық маман бола алмайсың. Ауылдан келген менің өзім қазір орыс тілінің ықпалындамын. Ауылдағы тілімді ұмытып арыстайтын деп өзім жібермедім. Қалжыңы өзіне жарасынды. Сосын папам туралы айтатын нәрсе өте бір беткей. Қырсық деген сөз жараспайды папама. Жоқ, ол өте еңбекқор. Үйде мысалы келінімізде күледі ғой. Папам таңертең тұра салысымен 2 минут тісінді тазалайды. Сосын барып йога жасайды. Күнделікті жасайды. Ешқашан қыздарға дауыс көтеріп сөйлеген емес. Тек қана інім. Інімен енді еркекше сөйлесетін. Біз қыздар ешқашан дауыс көтеріп естіген емес біз. Әр мейірке болсын, 8 март болсын, папам тарақ болсын, айна болсын. Қыздарға гүл, негізінде гүл әр мерекеге сыйлайтын. Қазір бүгінде де мамама мысалы жыл сайын туған күніне таңертең сағат 6-та тұрып гүл әкеп береді. Екеуі де жетеді. Қас деген мені өлімге қимайтын шығар, бірақ іштарлықтан, қызғаныштан туатын адамдар ол болады. Қайғылықта да бар, бізде көбірек әрине. Өйткені халық жауы болғандарды санасам, ең көбі бізде. 36-37 жылғы ең қалық жауы көп. Демек, көрелмаушылық қызғаныш сезім бізде басым. Дос жүргенде қаста табылар. Бір-бірінен ажырамас, егіз ұғымдай болып кетсе керек. Ол дұрыс па, бұрыс па, айталмас біз. Әдетте дұшпанның қастығынан өре түрегілетініміз бар. Опасыздыққа, жалғандыққа, екі жүзілікке қарсы бұғырқанған пенденің әрекеті. Әрине үміт басым болады. Қарным тоқ, киімім көк, бала шағам қасымда аман есен, шалжайып жатуға болады. Бірақ түн ішінде дөңбекшіп, мазан кетіп жататұғын халықтың тағдыры. Ата бабамыздың қылығын айтып мақтанады. Ол кеткен ол қазақтар. Біз басқа қазақпыз. Мақтанатын түгіміз жоқ біздің. Ата бабамызды айтып мақтанамыз. Сонау жер ұты теңізіне дейін барған ұрпағымыз.
атақ бабамыз. Солар үшін мақтануға болар, бірақ өкіншіміз ол, оларды жалғастырып отырғанымыз жоқсын.